Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болайық. Облыс әкімшілігінде өткен жиын Ақтөбеде террорлық шабуылдан қаза тапқандарды бір минут үнсіздікпен еске алумен басталды. Қанды қырғында оқ қашқандардың қатарында әскери қызметкерлер, полиция өкілі мен қарапайым халық та бар. Аймағымыздағы әбден жауыр болған тіл мәселесі дөңгелек үстелде талқыланды. Шараға Қарағандыдағы журналистер мен баспасөз хатшылары және атқарушы орган өкілдері қатысты. Қара қарғаны да қолға үйретуге болады. Қарағандылық Кристина Валькова мен оның қарқылдауық досы жайында сәлден кейін. Только проводит на улице, она может забыть и утаптывать. Тұрғындардың назарына хабарландыру 5-6 маусым күндері Ақтөбе облыс аумағында террористерді жою бойынша антитеррористік операция жүргізілуде. Қалыптасқан жағдайды назарға ала отырып, терроризм мен күрес бойынша республикалық жедел штабтың басшысы, Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы генерал-лейтенант Жұмақанов тарапынан Қазақстан Республикасы президентінің 2013 жылғы 9 тамыздағы нөмірі 611 жарлығымен бекітілген тұрғындарды терроризм актісінің орын алу қаупі туралы хабарландыруларды және ақпараттарды бақылау, мемлекеттік жүйесін ұйымдастыру және жұмыс істеуін қамтамасыз ету ережесінің 4 тарауына сәйкес Алматы, Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Жамбыл, Қарағанды, Қызылорда, Қостанай, Маңғыстау, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Оңтүстік Қазақстан және Шығыс Қазақстан облыстарында, Астана мен Алматы қалаларында террористік қауіптің орташа сары деңгейі 40 тәулік мерзімге белгіленді. Осыған байланысты мемлекеттік органдар тарапынан атқарылып жатқан жұмыстарға түсіністікпен қарауды сұраймыз. Қоғамдық орындардағы және көліктердегі күмәнді адамдарға, иесі жатқан заттарға, сөмке, қорап, түйінше, қап, чемодан және тағы да басқалары. Әсіресе сымдар мен техникалық қондырғылар орнатылған бұйымдарға ерекше назар аударуларыңыз сұралады. Күмәнді заттарға қол тигізбеңіздер, күмәнді заттарды, әсіресе бейтаныс адамдардан ұсынылған заттарды сақтауға және тасымалдауға қабылдамаңыздар. Құқық қорғау органдары қызметкерлерінің құжат тексерудегі жұмыстарына түсіністікпен қарап, қолдан келгенше көмек көрсетулеріңіз сұралады. Дүрбелеңге жол бермей, мемлекеттік органдардың ресми ақпаратына сүйеніңіздер. Ақтөбеде болған террорлық шабуыл 17 адамның өмірін қиды. Олардың арасында әскери қызметкерлер де, полиция өкілі мен қарапайым халық та бар. Осыған байланысты аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков өңір тұрғындары мен барлық қызмет саласының мамандарын сақ болуға шақырды. Әкімшіліктің дүйсенбілік ақпараттық жиыны қаза тапқандарды бір минут үнсіздікпен еске алумен басталды. Облыстық әкімшілікте өткен бүгінгі жиын бір минут үнсіздікпен басталды. Аймақ басшысы жиналысқа келген жұртшылықты Ақтөбе облысында орын алған қайғылы жайттан қаза тапқандарды бір минуттық үнсіздікпен еске алуға шақырды. Нұрмұхамбет Әбдібеков халықты сақ болып күдік туғызатын азаматтарды көргенде ішкі істер органдарына хабарлауларын сұрады. Қазір Ақтөбе облысында болған жайттан кейін сақтық шараларын күшейту қажет деп ойлаймын. Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев өңірде қалыптасқан жағдайға байланысты мәлімдемесінде ақтөбеліктердің сақтық танытуларын сұраған. Күмәнді тұлғаларды байқасаңыз 102 нөмірі арқылы ішкі істер органдарына шұғыл түрде хабарласу қажет. Бір минуттық үнсіздіктен кейін халқалы жиынды күн тәртібіне сай әрі қарай жалғастырған әкім бұл жаңалықтың жұмыс барысына және халықтың көңіліне ықпал етпеуі қажет деді. Қолға алып қарастырған бірінші мәселе инфляцияға арналды. Статистика департаментінің басшысы Жанат Садықованың айтуынша, азық түлік бағасы аймағымызда біршама өскен. Кондитер өнімдер 3%-ға, балық және балық өнімдері 2-3%-ға, алкогольсіз сусындар 1.6%-ға, ет өнімдері және сүт пен сүт өнімдерінің бағасы 0.9%-ға өскен. Бұл жолы жеміс-жидектер мен көкөністердің бағасы 26%-ға артқан, ал тұтыну тауарларынан шыны керамикалық бұйымдар, жуғыш және тазалағыш құралдар, ас үй жабдықтары, тұрмысқа қажетті құралдар мен киім-кешек және аяқ киім қымбаттаған. Облыс әкімі бұл жағдайда жеке талқылауға арналған жиын өткізуді тапсырып, баға саясатын талқылау үшін кәсіпкерлерді шақыру керектігін айтты. Бұл мәселені шешу жолдарын қарастыратын боламыз. Міне қазір бізге оңтүстіктен жаңа жеміс-жидектер, көкөністер келіп жатыр. Бізде көбінесе бұндай жайтты пайдаланып кететіндер бар ғой. Бұлай болмайды.
Енді қаламыздағы ірі сауда орындарындағы көтерме және бөлшек сауда иелерімен арнайы кездесу апта соңына жоспарланып отыр. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 4-ші маусым егеменді елдің әрбір азаматы құрметтеуге және мақтаныш етуге тиісті ресми рәміздер күні. Мереке күні облыс әкімшілігінде Осакаров ауданының және Сәтбаев қаласының әкімдері мемлекет алдында ресми түрде ант қабылдады. Салтанатты рәсім Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күнімен тұспа-тұс келді. Алдымен аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков жиылған қауымды мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтау сөзін жеткізді. Жуырда тағайындалған Осакаров ауданының әкімі Қайрат Шайжанов пен Сәтбаев қаласының әкімі Асхат Ыдырысов ел алдындағы өзінің биік жауапкершілігін сезіне отырып, елдің конституциясы мен заңдарын сақтауға, халқына адал қызмет етуге серт етті. Қазақстан халқы алдында өзінің биік жауапкершілігін сезіне отырып, елдің конституциясы мен заңдарын сақтауға, халқына адал мен адалды білікті қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Маусымның 4-ті мемлекеттік рәміздер күнін қаламыздың жастары да атап өтті. Салтанатты жиынға шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров те келіп қатысты. Студенттер отанға деген сезімдерін патриоттық әндерімен жеткізді. Тақырыпты тілші толықтырсын. Рәміздер күнін мерекелеуде жастарды отанын туған жерін сүюге тәрбиелеуге басты назар аударылды. Онда ел жер туралы патриоттық әндер орындалды. Алмагүл Дүйсенбаева 48-ші мектеп директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары. Алмагүл мектепте де ұлтымыздың рухани құндылықтарын насихаттап, оқушыларға рәміздердің қасиетін түсіндіруде. Біз ондай іс-шараларды ұйымдастырамыз, мектептерде де әрбір ұйымдар ұйымдастырады. Сондықтан балалар мемлекеттік рәміздердің нышандарды жақсы біледі. Сондықтан олардың бойында осы нышандарға деген құрмет сезімдер бар деп есептеймін. Қазақ елінің болмысын бейнелейтін менің елім өлеңін Жұмекен Нәжімеденов пен Шәмші Қалдаяқов жазғанда мүлдем әнұран болады деп ойламаған екен. Ал бүгінде тұла бойын шымырлатқан осынау әнді барлық қазақстандық аса құрметпен орындайды. Ал елтаңбада қазақ халқына тән ұлттық құндылықтар көрініс тапса, көк туда ашық аспан мен халқымыздың асқақ арманы көк түспен бейнеленген. Елтаңбамыз бар, көк байрағымыз бар, әнұранымыз бар, оны дәріптеу біздің әрқайсымыздың парызымыз. Бұл әрине жастардың арасында ұлтжандылықты тәрбиелеу мақсатында барша қалан деңгейінде іс-шара өткізіп жатыр. Рәміздер күні 1992 жылы 4-ші маусымда белгіленген. Ел тәуелсіздігінің тұғыры берік болу үшін жастарды осындай шаралар арқылы отансүйгіштікке тәрбиелеуге тырысамыз дейді жастар орталығының мамандары. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір аздаған жарнамалық үзіліс 1-ші Қарағанды арнасы қосулы болсын ағайын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев түрмеден босатылды. Бұрынғы шенеунік бостандыққа шыққаннан кейін алдымен Қарағандыдағы анасына барып амандық сұрасты. Содан кейін Астанадағы өз отбасына бет алды. Бауыржан Әбдішев өзінің екі ұлы мен жарының қасында болатын болды. Өткен аптада Әбдішевтің мерзімінен бұрын бостандыққа шығатын күні болатын. Алайда қағаз жұмыстарына байланысты ол күні түрмеден шықпады. Оны қарсы алуға келген туған туыстары да көңілсіз болды. Еске салсақ, Бауыржан Әбдішев 2015 жылдың 11 желтоқсанында қылмыстық кодекстің бірнеше баптары бойынша айыпталынып, экономикалық қылмыс жасаған үшін 5 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Алайда облыстық соттың апелляциялық алқасы 14 наурызда жазаны жеңілдетіп, оның мерзімі 3 жылға қысқарған еді. Соңынан мерзімінен бұрын түрмеден босатылып, жазасын шартты негізге алмастыруға шешім қабылданды. Бауыржан Әбдішев түзету мекемесінде 1 жыл 7 ай 25 күн болды. Сотталған Әбдішев Бауыржан Түйтеевич Қарағанды қаласының Қазыбек би атындағы аудандық сотының 2016 жылғы мамыр айының 19-ы күнгі қаулысымен 2016 жылғы 6 маусым күні, яғни бүгін шартты түрде мерзімінен бұрын босатылды.
берілмеген мерзім бір жыл төрт ай төрт күнді құрайды. Сол мерзімде пробациялық бақылау тағайындалған. Аймағымызда баспасөз парақтары қазақ тілінде таратылмайды. Сұхбат беретін мемлекеттік қызметкерлердің өздері мемлекеттік тілді білмейді. Баспасөз қызметкерлері қазақ тілінде ақпарат таратуға құлықсыз. Аймағымыздағы әбден жауыр болған тіл мәселесі дөңгелек үстелде талқыланды. Шараға Қарағандыдағы журналистер мен баспасөз хатшылары және атқарушы орган өкілдері қатысты. Қаланың әкімі қазақша білмейді. Қаланың әкімінің орынбасары идеология бойынша ол қазақша білмейді. Қарағандыда әкімдіктен бастап көптеген беделді мекемелерде қызметкерлердің өздері мемлекеттік тілде сұхбат бере алмайды. Баспасөз хатшылары ақпаратты қазақ тілінде тарату қажеттігін ұмытып кеткен. Керісінше, өзекті мәселені қозғайтын журналистерді қақпайлап, әкім қаралардың оққа қары болып алған. Басқа мекемелерді қадағалау тиіс. Облыс әкімдігі баспасөз қызметінің өзі мемлекеттік тілде мәлімет бермейді. Аймақ басшысы бұл жағдайды естігенмен ешқандай шара қолданбағанына журналистер наразылық танытуда. Яғни сіздерге қана орыс тілді баспасөзге ғана қызмет етесіздер, соларға ғана ақпарат берсеңіздер. Содан кейін барып қазақ журналистеріне кеш береді ақпаратты. Әлсіз, сапасыз жазады дейсіз. Мысалға мен өз басым орысша келген ақпаратты бермеймін. Мен неге аудармашы міндетін атқарамын деп. Облыс әкімі бір парақшасын қазақшаға аударта алмай отырсын басқасына. Яғни ол кісі өзінің халық алдындағы имиджі үшін алаңдамайды деген сөз. Бізде коммуналдық мекемелер және қазақмыс ArcelorMittal сияқты ірі кәсіпорындар да қазақ тілінде деректер бергісі келмейді. Құзырлы органдар мемлекеттік тілді мүлдем ысырып тастаған. Облыс орталығында барлық жиналыстар орыс тілінде өтеді. Ал кейбір органдарда баспасөз хатшылары тілді білмейді, аудармашысы жоқ. Атап айтқанда қалалық мәслихат, облыстық сот сияқты басқа мекемелерді қадағалайтын органдардың өздері қазақ тілінде ақпарат таратпаудан көш бастап тұр. Бұл енді осы атқарушы биліктің қазақ тіліне деген немқұрайлығы шығар. Көрдіңіздер ме? Себебі қазақ тіліне деген талап жоқ, тәртіп жоқ. Соның нәтижесі міне осындай проблемаға келіп отыр. Енді осы және де осы облыс әкімінің жанында бұқаралық ақпарат құралдарының жұмысын үйлестіру кеңесінде жұмыс істеу керек осы. Сол кеңес қайда қарап отыр? Сол кеңес неге осы мәселеге араласпай отыр? Журналистердің айтуынша кейбір шенеуніктер хабарға келіп алып, не айтарын білмей тұрады. Ол жағдай өзінің мамандығын білмеуінен туындайды. Немесе сала басшылары қазақ тілін білмегендіктен сарыбек жас мамандар жібере салады. Аймағымызды өркендетуге атсалысады деген бизнесмендер де мемлекет тілін үйренуге ерінеді. Дегенмен баспасөз хатшылары осынау жағдайдың орнын толтыруға тырысатынын ескертті. Облыс әкімдігінің баспасөз қызметкері Дулат Аманжол айтылған келеңсіздіктерді түзетуге уәде берді. Барлық осында айтылған мәселелер келесі жолы мынау облыста құрылған бұқаралық ақпарат құралдары жұмысын қадағалайтын қарайтын кеңесте одан әрі талқыланып, көлемі одан сайын артады деген сенімдемін. Облыс әкімінің баспасөз қызметі өзіміз және осы баспасөз қызметіне қарайтын басқа да баспасөз қызметтерінен баспасөз баяндарын, яғни қазақ тілді сұхбат берушілерді дайындайтын боламыз. Бұл шараны Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының облыстық азаматтық кеңесі бірлесе ұйымдастырды. Жиын барысында көтерілген мәселелердің хаттамасы Ақпарат министрлігіне, тіл комитетіне, облыс әкімдігіне жолданбақ. Жолданатын хат та осы азаматтық кеңестің атынан жіберілетін болды. Жаңабек Наров, Төлеген Рашид, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық кішкентай қыз қара қарғаны қолға үйретіп, онымен дос болып алған. Бүгінде Каркуша есімді дала құсы отбасының толыққанды мүшесіне айналып үлгерді. Қолдан тамақ ішеді. Сыртқа ұшып кетсе де үйге қайта оралады. Әлеуметтік желіде танылып үлгерген екеуінің достық хикаясы да ерекше. Только пробудет на улице, она может забыть и вот так делать. Дала құсын қолға үйретудің әдісін тапқан Кристина Валькова 9 жаста. Каркуша екеуінің достығы кішкентай қыздың мейірімділігінен басталады. Көше бұзықтарының қарғаны азаптап жатқанын көрген Кристина арашаға түскен. Содан бері құс жанын ажалдан аман алып қалған адамнан алыстаған емес. Бір айға жуық ем қабылдаған қарғаның бүгінде жағдайы жақсы. Далаға ұшып кеткенімен қорғаушысын іздеп қайтып келеді. Себебі екеуі де бір-біріне бауыр басып үлгерген.
Шла каркушу на дереве. Мен каркушаны ағаштың қасынан тауып алдым. Көрші ұлдардың оны доппен теуіп жатқанын көріп, дереу құтқаруға асықтым. Оны үйге әкелдім де жарақаттанған көзін емдей бастадым. Құстың қарны ашқан болар деп оны тамақтандырдым. Ол болса ешқандай қарсылық көрсетпеді. Керісінше маған бауыр басқандай болды. Уақыт өте келе мен де оған үйреніп кеттім. Каркуша тамақталғамайды, ұсынылған астан бас тартқан емес. Тотығыс секілді қыздың иығына қонып, қарқылдап жауап та қатады. Дегенмен әлі күнге ұл балалардан сескенеді дейді Кристина. Мейірімді қыз қарғадан бөлек жарақаттанған кептерді де өлімнен құтқарып қалған. Осы қылықтар арқылы көршілерімен қатар құрбыларының да сүйіспеншілігіне ие болды. Вот она вот пацана увидит либо котёнка. Кристина, егер даладан мысықты немесе итті көріп қалса, бірден әжесіне хабарласады. Егер әжесі рұқсатын берсе, ойламастан жануарды үйіне алып келеді. Кристинаның жүрегі кең, барлығына көмек қолын созуға дайын тұрады. Міне, маған осы қасиеті өте қатты ұнайды. Осындай құрбымның барына қуанамын. Кристинаның үйінде қарғадан бөлек ит, мысық және 4 атшалман бар. Жас табиғат қорғаушы бәрінің де қамын жасап, күтіп бағады. Тіршілік атаулыға мейірімділік танытуға жаны құмар кішкентай қыз болашақта ветеринар болуды армандайды. Алмас Мұсабеков, Дина Дәулетқызы, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Суға түсу маусымы басталмай жатып, облыстағы су қоймаларына 9 адам батып кеткен, оның 4-і балалар. Жыл сайын 50-ге жуық адам қызыл судың құрбаны болады. Бүгінгі таңда суға кету қаупі өрт пен жол көлік оқиғасынан кейінгі 3-ші орында тұрған апат дейді төтенше жағдай қызметкерлері. Осыған орай суға кету қаупын азайту үшін өткен аптада судан құтқару орталық станциясында мамандар арнайы кеңес өткізіп, демалушыларды қадағалау шараларын күшейтуге арнаған іс-шара ұйымдастырды. Ескертусіз қайық алып, қауіпсіздік ережесін сақтамағандар өзен ортасында суға батып бара жатыр. Көмекке шақырғандардың даусын естіген құтқарушылар бірден қайыққа мінді. Жедел ұйымдастырылған шара барысында суға кеткен 2 адамның бірі құтқарылды, ал екіншісін сүңгуірлер су астынан алып шықты. Жағада тосып тұрған жедел жәрдем қызметі суға кеткендерге дереу көмек көрсетті. На этом все. Облыстағы төтенше жағдай қызметкерлерінің мамандары көп жағдайда қайғылы жайттың орын алуына демалушылардың өздерін кінәлайды. Себебі сақтық шараларын қолданбау және қауіпсіздік ережесін білмеу тұрғындарды жауапкершіліктен босатпайды. Суға шомылу барысындағы ең басты қателіктерде осы дейді жауапты мамандар. Было установлено сейчас. Қазір біз облыста 159 су қоймасының бар екендігін анықтадық. Оның ішінде 21 су қоймасының ақ иесі бар. Қалалық әкімшілік меншігіне жататын 6 жағажай бар және жеке меншік балансындағы 34 жағажай анықталды. Бұл бағыттағы жұмыстар қазір жүргізіліп жатыр. Айталық Қарағанды қаласы бойынша тек 2 жерде ғана шомылуға рұқсат берілген. Олар орталық саябақтағы өзен мен Федоровка су қоймасы. Алайда адам өлімі көп жағдайда суға түсуге рұқсат етілмеген жерлерде орын алып жатады. Сондай-ақ тілшілер қауым үшін арнайы брифинг өткізген төтенше жағдай қызметкерлері көрме жасақтауды да ұмытпаған. Сүңгуірлер мен құтқарушылардың киімдері, олардың қолданылатын құралдары, жүзу құрылғылары мен радио байланыс құралы да көрмеге қойылған. Экспонаттарды толығымен таныстырып шығып, күнделікті жұмыс барысымен бөліскен Владимир Гаврилков тұрғындарға ескерту жасауды да ұмытпады. По городу Караганде у нас қала бойынша күн сайын біздің құтқару станциямызға бірнеше адамнан көмек сұраған дабыл келіп түседі. Бұндай жағдайлар көбінесе күндізгі кезде орын алып жатады. Адамдар алысқа жүзгенді жақсы көреді. Сондықтан жағы қарай қайтқанда күштері таусылады. Қолдары, аяқтары шаршайды. Ескертетінім, суға түскенде абай болыңыздар. Балаларды бақылаусыз қалдырмаңыздар. Бүгінде статистика мәліметтері суға кету қаупын жол көлік оқиғасы мен тілсіз жау өрттен кейінгі үшінші орынға қойып отыр. Сондықтан мамандар су жағасында демалуды ұнататындарға судағы қауіпсіздік ережесін сақтауды сұрайды. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссияның келісуімен 2015 жылы қабылданған ақпаратқа қол жеткізумен қоғамдық кеңестер туралы заң жобаларын талқыға салу басталды. Бұл шара 2 күнге жоспарланып, 10 аймақ бойынша өткізілді. Бірінші күні мемлекеттік органдар жүргізсе, келесі кезек ақпаратты емденушілерге берілмек, яғни заңмен тікелей қарым-қатынаста болатын азаматтар.
Қоғамдық бірлестіктердің ұйымдастыруымен Қазақстан Республикасының мемлекеттік басқармасының есеп беруімен ашықтылығының тиімді механизмдері және кепілдіктер атты тренинг ұйымдастырылды. Онда қандай ақпараттарға қол жеткізуге шектеу қойылмайтыны жөнінде баяндалды. Жиын барысында көтерілген мәселелер ақпаратқа қол жеткізу туралы заңы аясында жүзеге асырылмақ. Мемлекеттік құпиялардан өзге еліміздің бюджетінің жұмсалуы жасырын болмауы керек. Сонымен қатар азаматтардың қауіпсіздігі мен денсаулығына қатер төндіретін төтенше жағдайлар мен апаттар туралы мәліметтерге көпшілік қол жеткізе алады. Біздің назарымызда болады. Егер заңға өзгерістер енгізу керек болатын болса, оны да біз қарастырамыз. Хабарымыздың соңында Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тұрғын үйлерге жалпы электр есептегіш құралдарын орнату жұмыстарын жалғастыруда. Мұндай шара қаламыздағы барлық көпқабатты үйлерді қамтитын болады. Мамандардың айтуынша, тек осылайша тұтынушылардың электр жарығын бейтарап қолдануларын тоқтатып, мекемеге келетін зардаптың алдын алуға мүмкіндік болады. Компания қызметкерлері жалпыға ортақ тұтыну құрылғысының пайдасын халық көп ұзамай білетін болады дейді. Данный дом Ермекова 26/2 запитан от воздушной линии 0,4 киловольта ТП номер 226. Электр есептегіш құралдарының пайдасын түсіндіру үшін Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары қоғаммен жүйелі түрде жұмыс жасайды. Бұл жолы Ермеков көшесінде орналасқан 26 үйдің тұрғындарымен кездесу өткізді. Олар көпшілікке аталмыш құрылғының пайдасы мен электр қуатының төмендеуін анықтауға және оған төленетін қаражаттың үнемделетінін түсіндірді. Әрбір пәтер тұтынатын электр қуатынан бөлек дәлізді жарықтандыру, аула шамдары және көпшіліктің өтініші бойынша үйдің астыңғы қабатындағы араларды жарықтандыру да осы ортақ есептегіш құралдың атқаратын қызметі болмақ. Бұл тұрғыдан құрылғыны жан-жақты талқылап зерттедік деген жарық қызметкерлері енді электр энергиясын ұрлап қосуға мүмкіндік болмайды деп отыр. Так, прибор учета Ермек дома Ермеков көшесі 26-да екінші үйге орнатылған мына есептегіш құрылғы баланстық жабдықта болған. Бұл жерден көріп тұрғандарыңыздай пәтерден бөлек дәлізді аулаларды жарықтандыру қосылған. Сонымен қатар тұрғындарға аталмыш құрылғыны түсіндірген Қарағанды жарық мамандары тұрғын үй басқаруының жаңа формасын құру қажеттілігін ескертті. Яғни өз орталарынан жаңа пәтер басқармасын құрып, электр желілеріне жауапты адамды тағайындау керек. Ортақ есептегіш құралмен құрылғыны орнату барысында азаматтар аула мен ұраны жарықтандыруға өз қалаулары бойынша ақша төлей алады. 2010-2015 қаржыландыру бағдарламасы аясында Қарағанды жарық электр жүйесінің барлық желілеріне біз есептегіш құралдарын орнаттық. Ай сайын есептік құралдардағы көрсеткіштік ақпарат баланс инженерлеріне жіберіледі. Инженер талдаушылар бұл көрсеткішті сараптай отырып, бізге электр энергиясын қай ауданда, қай жерде өте үлкен шығын болғанын жеткізеді. Сондай-ақ Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі құрылғыны орнату барысында тұрғындар тарапынан қарсылық танытушылық арыз шағым түскен жағдайда электр қуатын шектеуге мәжбүр болатындарын ескертеді. Электр есептегіш құрылғысын орнату барлық қала бойынша жүзеге асырылатын болады. Бүгінгі күнге дейін жарық беруші компания қала бойынша көпқабатты үйлерде 260 есептік құрылғыны орнатқан. Қарағанды жарық мамандары мұндай шара облыс пен шаһардың барлық үйлерін қамтитын болады деп отыр. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Олжазға Басов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген ақпараттар легі осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуларыңызға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.